Қазақстан аумағы бойынша бейбітшілік жүгірісі атты жаһандық алау эстафетасы өтуде. Ол 22 шілде мен 20 тамыз аралығын қамтымақ. Бұл жолғы эстафета Ресей Қазақстан тармағы бойынша ұйымдастырылған. Алау эстафетасы Омбы қаласынан бастау алып, қатысушылар 7 күнде Семейге жетті. Халықаралық команданы семейліктер салтанатты түрде бейбітшілік аралында қарсы алды. Бейбітшілік жүгірісі атты жаһандық эстафета осы жолы Ресей Қазақстан тармағы бойынша өткізілуде. Яғни халықаралық шараға қатысушылар Омбы қаласынан шығып, Павлодар, Шығыс Қазақстан және Новосібір облыстарымен жүгіріп өтпек. Бағыттың жалпы қашықтығы 3500 шақырымды құрайды. Эстафетаны бейбітшілікті қолдау мақсатында ұйымдастырады. Түрлі елдерден жиналған қатысушылардың ынтымақтастығын өзге адамдарға насихаттау үшін өткізіледі. Осы жолы бізде Азия тынық мұхит аралығын жалғайтын эстафетаның қатысушылары болды. Пробегаем по территории наших. Өзімізге жақын елдердің аумағын аралап жүгіріп келеміз, аудандармен шағын елді мекендерді де қамтимыз. Күні кеше ғана Павлодар облысынан кейін Қарабас пен Бесқарағайда болдық. Барлық жерде жақсы қарсы алды. Ересектер мен балалар алдымыздан шығып, қуаныштарын білдіріп жатыр. Бұл бізге күш береді. Семейден кейін Ақсуат, Зайсан, Алтай мен Өскеменге барып, Новосібір облысы арқылы қайта Ресейге ораламыз. Яғни эстафета Омбы қаласында мәресіне жетеді. Халықаралық эстафетаға қатысушылардың арасында футболшылар, каратэшілер, жеңіл атлетшілер мен ерікті зейнеткерлер бар. Сондай-ақ эстафетаға осымен 20 жылдан астам уақыт белсене қатысып жүрген спортшылар да қамтылған. 22 июля мы стартовали в городе Омск. Омбы қаласынан 22 шілде күні шықтық, шекараға дейін бір күн жүгіріп бардық. Сол жерден бізге қазақстандық команда қосылды. 7-ші күн жолдамыз, бүгін Семейге де келіп жеттік. 30 күн бойы 3500 шақырым жолды бағындырамыз. Ертісті айналып өтіп, Зайсан бұқтырмаға соғып, Омбыға дейін жетеміз. Достығымызды осылайша көрсетпекпіз. Ұйымдастырушылардың айтуынша, эстафетаға дайындық алдын ала, яғни 90 айынан басталады. Ауқымды шараның өтуі жайлы мәлімет бұқаралық ақпарат құралдары мен әлеуметтік желі арқылы тарайтын көрінеді. 8 жыл бұрын ерекше адамдармен кездестім. Олардың ішінде біреулер Эверестке шықса, екіншілері Суэц каналын жүзіп өткен. Сондай адамдарға қарап, менің де ерекше бір шараларға қатысқым келді. Әлем бойынша 30 жыл жүзеге асырылып келе жатқан мына жоба мені өте қызықтырды. Адамдардың өз жазғы демалыстарын факелдік эстафетаға арнайтындары маған ұнады. Эстафетаға 1994 жылдан бері қатысып келемін. Ең алғаш қысына қатысып, күні бүгінге дейін қызығушылығым жоғалған емес. Сайттан биылғы эстафетаның жоспарынан менің туған жерім Қазақстан бойынша өтетіндігін білгенде қатты қуандым. Қазір бәрімен бірге жүгіріп келемін. Жүгіргім келді, сосын бірге барғым келді. Бірінші орын алып, чемпионат лигасын ұтып, сол есіме түсті. Содан кейін соңыз факелтістан. Айта кетерлігі, Азия тынық мұхит аралығын жалғайтын халықаралық алау эстафетасының мақсаты елдер арасындағы бейбітшілік пен достықты насихаттау, адамдарды салауатты өмір салтына баулып, халықтар арасындағы мәдени әлеуметтік қарым-қатынасты нығайту. Эстафета барысында жүгірушілер алауды бір-бірінің қолына табыстап, бағыттарын әрі қарай жалғастыруда. Гүлназ Қаукен, Ілияс Сәбитұлы, Семей телеарнасы.